ассалаумағалейкум достар қал жағдайларыңыз қалай бүгінгі біздегі сұрақ қазақстандықтар егер бір жыл бойы мүлдем кредит алмай қоятын болса не болады мысалы 500 жүз мың теңгенің айфоны бар сіздің жағдайыңыз жетпеуі мүмкін дәл сол уақытта ақшаңыз болмай қалуы мүмкін сол үшін сіз оны 24 айға бөліп кредитке аласыз енді дәл соның кесірінен iPhone Samsung сияқты техниканы сататын компаниялар өздерінің бағасын түсірмейді яғни келесі iPhone 15 бес бір миллион теңге болатын болса да адамдар оны алады сол үшін олар бағасын қымбаттата береді ал біздің ақшамыз құнсыздана береді дәл солай кез келген нәрсе плазменный телевизор дайсонның фендері немесе жалпы адамның тұрақты өміріне керекті кез келген техниканы кредитке алғанның кесірінен қазір олардың бағасы адамдар қол жетпейтін деңгейге дейін көтеріліп кеткен сол үшін телефон тұрмыстық техника тіпті көлік шығаратын компаниялардың өздері бағасын түсірмейді ешқашан ал егер қазақтар бір жыл бойы мүлдем олардың тауарларын алмай қойды деп есттейік яғни кредит алуды тоқтататын болса 90 пайыз адамдар өздеріне керек емес нәрселерден бас тартады ешкім тауарды сатып алмай қойғаннан кейін компаниялар екі нәрсе жасауға мәжбүр болады біріншісі олар тауардың бағасын түсіреді яғни 500 жүз мың теңгеге ешкім алмай қоятын болса онда сулпак технодом сияқты магазиндердің барлығы оны 400 жүз мың теңгеге сатып тастайды екінші кезекте олар өздерінің барлық маркетингін рекламаларын 24 айға бөліп төле деген сияқты ұранмен емес керісінше соны сатып алатындай жағй жадай жасап адамдарға қаржылық сауаттылықты арттыруға көмектесетін болады ал егер біз дәл осындай бір жыл бойы мүлдем кредит алмаймыз деген келісім жасайтын болсақ сіз соған келісетін бе